Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының мамандары екі шенеунікті қамауға алды. Бурабай аудандық жолаушылар көлігі мен автомобиль жолдары тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жетекшісі Елемесов 2 миллион теңге пара алып жатқан жерінде құрықталды. Ал Ақтөбе облысы қорғаныс істері жөніндегі департамент басшысы полковник Жантурин медициналық тексерістен кедергісіз өтуге және әскерге шақырылғандар мәселесін тез шешу үшін ақша бопсалап келген. Қазіргі уақытта лауазымды тұлғалар Көкшетау мен Ақтөбе қаласының тергеу изоляторында қамауда отыр. Әзірге сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.